Қарағанды облысында ұлттық мәдениет фестивалі өтті. Шахтинск технологиялық колледжінің студенттері ұйымдастырған игі шараға өзге оқу орындарының оқушылары атсалысты. Жастардың бастамасына 200-ден астам адам қатысты. Сахна төрінде халық әндері мен билер орындалып, ұлттарының әдет-ғұрыптары дәріптелді. Ұлттық киімдер көрсетіліп, достық туралы көрініс қойылды. Объединить студентов. Негізгі мақсат студенттердің басын қосып, түрлі ұлттардың мәдениетімен таныстыру, оларға бір шаңырақ астында тұрып жатқан түрлі ұлт өкілдерінің достығы мен татулығының деңгейін көрсетпек ниетте ұйымдастырдық.